Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы Қазақстанда электр энергиясын өндіруді арттырмақ. Жоспар екібастұз энергетикалық кешенде жүзеге асырылып жатқан жобалардың арқасында жүзеге аспақ. Өндірілген қосымша қуат электр энергиясы азайғанда, әрі тұтынудың шарықтау кезеңде тұрақты жарық беруге көмектеседі. Бұл жайында бүгін Самұрық-Қазына қорының екібастұздағы көшпелі отырысында айтылды. Екібастұз энергетикалық кешені Самұрық-Қазына қорының маңызды жобаларының бірі. Себебі кешен 2030 жылға қарай еліміздің энергетикалық жүйесіне қосымша 12 гигаватт электр қуатын өндіріп бермек. Энергетика министрлігі жаңа 26 гигаваттық кешендер салуды жоспарлап отыр. Бұл дегеніміз Қазақстанның энергетикалық секторын екі есе ұлғайту. Жалпы қазір кезеңде Қазақстан энергетикасының ренессансы деп атауға болады. Қазіргі таңда екібастұздағы Гресбір станциясында 500 мегаваттық бірінші энергоблок жаңғыртылуда. Автоматты жүйеге көшкен нысан құрылысы аяқталуға жақын. Біз қоғамдық кеңес мүшелерін іске асырылып жатқан инвестициялық жобалармен таныстырдық және қысқа мерзімге өтіп жатқан дайындықты баяндап бердік. Біздің жалпы объекттер қысқа мерзімге дайындықтар жақсы өтіп жатыр. Қазіргі таңда жөндеу жұмыстары жоспарға сәйкес өтіп жатыр. Осы қысқа мерзімге біздің объекттер тұрғындар мен тұтынушыларды толық тұрақты энергиямен және жылумен қамтамасыз етуге дайын болады. Самұрық энерго акционерлік қоғамы мамандардың сөзінше жылыту маусымына дайындық жұмыстары жоспарға сай жүргізіліп жатыр, белгіленген мерзімде аяқталады. Екібастұздағы Крес станциясында атмосфераға шыққан зиянды заттарды автоматты жүйе арқылы бақылауға болады. Жалпы кәсіпорын жұмыс процесіне түтінді тазалауға арналған заманауи технологияларды пайдалануда. Мерей Баят, Ербол Абишев, Павлодар облысы, 24 кезе.